Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінде интернет алаяқтық пен кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алуға арналған жиын өтті. Іс-шараға қатысқан құзырлы құрылым өкілдері студенттерге ақпараттық түсінік жұмыстарын жүргізіп, нақты мысалдар келтірді. Алаяқтар адам психологиясын терең меңгерген, олар сенімге кіріп, жеке мәліметтеріңізге қол жеткізсе болды, тақырға отырдым дей беріңіз. Жыл басталғалы 347 батыс қазақстандық тәртіп сақшыларына шағым түсірген. Бұл былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 15%-ға төмен. Мамандар мұны ақпараттық түсіндіру шараларының нәтижесі дейді. Жаңа алаяқ фактілері Қазақстан Республикасы аумағынан тыс жерлерден жасалуына байланысты аталған тұлғалармен мемлекеттік тілде сөйлесетін болса, олар ұялы телефонды қойып сайды. Сонымен қатар, әлеуметтік жерлерде қандай да бір сауда-саттық фактілерін жасаған уақытта олардың жаңағы қаржылық мекемелердің Қазақстанда барлығын жаңағы тіркелгендігін қарап алып барып, тек сауда-саттық фактілерін жасау керек деп ойлаймын. Сонымен қатар, жаңағы қаржыландыру шараларымен айналысу кезінде мына фейктік аккаунттарды тексеріп, интернет желісі арқылы содан кейін ғана өздерінің ақшаларын салу керек. Өңірде 9 айдың ішінде жасөспірімдердің қатысуымен 5000-ға жуық құқық бұзушылық тіркелген. Оның ішінде ұсақ бұзақылықтар мен түнгі уақытта жүру оқиғалары жиілеген. Жиында нысаналы топпен жұмыстанатын инспекторлар жан-жақты түсінік жүргізді. Заң талаптарын қатаң сақтауды ескертті. Әр білім беру ұйымдарында полиция кәмелет толмағандар істері жөнінде полиция инспекторлары бекітілген. Полиция қызметкерлері жұмыстануда, яғни білім беру ұйымдарында, колледждарда профилактикалық осылай жұмыстар жүргізілеміз. Қылмыстың қандай түрлері, қылмыс жаза қандай жастан басталады, сол жөнінде жасөспірімдерге айтып профилактика жұмысын жүргіземіз. Оңай олжа орға жығады. Құйтырқы схема құрған алаяқтар әуелі түрлі өнімді сылтауратып, салымшылардан ақша жинайды, сендіреді, адам тарттырады. Ақыр аяғында тақырға отырғызады. Облыста биыл қаржылық пирамида құру және оған басшылық ету бойынша 4 қылмыстық іс тіркелген. Осылардың ішіндегі ең үлкен ауқымды болатын қаржы пирамидасы бізде Чиатай қаржы пирамидасы бойынша тіркелген болатын. Бар жалпы саны 600-ден асатын салымшы болса, оларға келтірген шығын саны 700 миллионнан асады. Қазіргі таңда сотта қаралуда. Сонымен қатар біздің өндірісімізде QNET, Life is Good, Yellows және Гранат қаржы пирамидалары бойынша істер қозғалды. Қазіргі таңда олардың барлығы сотқа жолданды. Құзырлы құрылым өкілдері азаматтарда абай болуға, ойланып әрекет етуге, ұтыстар мен оңай олжадан бас тартуға шақырады. Ернұр Кінәма, Қалыбек Ақырап, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.